Қайырлы күн, достар. Бүгін осындай жұмсақ, үлпілдек, дәмді, арасында какао жағылған синабон жасаймыз. Ол үшін бізге сүт, мен оны алдын ала жылытып қойдым. Келесі кезекте бізде какао, қант, дрожжы, сұйық май, жұмыртқа, тұз және ұн қажет болады. Қамырымыз дайын болды. Енді бір жарым сағатқа жылы жерге қоямыз. Салмасын дайындаймыз. Менде какао және қант. Қамырымыз көтерілді. Енді оны жайып, какаомызды жағып қоямыз. Рулет қып орап, орталарынан кесіп, булочкаларды қызып тұрған пешке, менде әсел пеші, 150-160 градуста пісіріп аламыз. Булочкаларымыз дайын болды. Баршаларыңызға ас болсын.